Ел ішіндегі іргелі өзгерістерге сейсенбі күні Қасым Жомарт Тоқаев 10 мемлекеттің елшілерінен сенім грамоталарын қабылдау кезінде де жеке тоқталды. Қазақстандағы демократиялық өзгерістердің жаңа дәуірі туралы айтылған рәсім жайында Гүлжан Мархабаева баяндайды. Сенім грамотасын тапсыру ағордада жиі өтетін рәсім және оның өз жөн жоралғысы бар. Сүліктей қара көліктер көк кілем, бірақ деп корпус бұл рәсімді өткізу үшін арнайы дәрі салатынын көбісі біледе білмейді. Дархан Көшербаев көп елшіні осылай ағордаға аттандырып, рәсімнің сәтті өту үшін тақым қысып отырады. Бірақ елшіде ет пен сүйектен жаралған жаңылысатын кездері де болады. Сенім грамоталарын кейде ұмытып кеткен жағдайлар болады, өйткені жаңағы берердің алдында өздері кішкене ниет уайымдап қалай болады екен, жаңағы тұңғыш тағайындалған елшілер болады, ол тұңғыш тағайындалған елшілерді сонда кезде біз бақылап жүреміз. Бұл жолы сенім хатын тапсырған 10 елші ештеңені ұмытқан жоқ. Олардың қатарында Куба, Бангладеш, Доминикан, Аргентина, Перу, Нигерия, Лаос секілді алыс мемлекеттермен қатар Чад, Руанда, Бенин секілді бізге беймәлім елдер де бар. Оны да өз отандарының Қазақстанмен арадағы алыс берісін арттыруға құлшынып отыр. Бірақ олардың қызметі халықаралық қатынастар шиеленіскен тұста басталмақ. Ал Қазақстан президенті бұл қақтығыстар Біріккен Ұлттар ұйымы жарғысына сәйкес әділ шешілеріне сенімді. Президент елшілерге өзіміздегі өзгерістерді айтып берді. Қазақстан қазір дамудың жаңа кезеңіне қадам басты. Біз демократиялық өзгерістердің жаңа дәуіріне өткенімізді жариялап, мемлекеттік билікті орталықсыздандыруға кірістік. Мұндай өзгеріс біздің елде бұрын-соңды болмаған. Қазақстан үкіметі ұлттық экономиканың ашықтығына, келісім шарттардың бұзылмауына және жемқорлық пен аяусыз күреске кепіл болады. Бұл реформалар халқымыздың тарихындағы бетбұрыс кезеңін білдіреді. Біз тұралап қалу емес, қарқынды даму жолын таңдаймыз. Африка аумағында Бенин дейтін бір ел бар. Аса бақуатты емес, бірақ Бенин баламалы энергия көзіне өте бай. Қазақстанда 2050 жылға жаңартылған энергияның үлесін 50%-ке жеткіземіз деп отыр. Қос елдің бұдан да өзге ортақ мақсаты аз емес. Мен туризм, мәдениет және білім саласындағы байланысты жандандыруға үлес қоссам деймін. Екі ел арасындағы қарым-қатынас 2011 жылы орнады. Оның бұрынғыдан да нығайғанын қалаймын. Елші тұтас ұлттың өкілі, сондықтан ағордада өтетін бұл рәсімге көбісі ұлттық киіммен келуге тырысады. Оған тыйым жоқ, бірақ мемлекеттік протокол қызметі оларға біздің елорданың қатқылдау климат туралы үнемі ескертеді. Осындай күн, осындай уақытта сенім грамотасы болады, сіздерді күтеміз деген кезде біз айтамыз, костюм шалбармен немесе ұлттық киіммен. Сонда байқаймыз, кейбіреулер ұлттық киіммен келеді, суыққа қарамайды, не жаңбырға қарамайды. Мен ойлаймын, ол кісілер үшін бұл тарихи оқиға. Он елдің әлеуеті әрқилы болғанымен, оларда Қазақстанмен байланыстыратын себеп бар. Мысалы, Аргентинамен арада экология, ядролық қауіпсіздік ұстанымында ұқсастық көп. Ал Кариб аралындағы Доминикамен де байланыс орнатуға арадағы 11 мың шақырым еш кедергі келтіріп отырған жоқ. Бұл ел бізге алғашқы елшісін жіберіп отыр. Мен Доминикан Республикасы атынан Қазақстанда тіркелген ең алғашқы елшімін. Сондықтан екі жақты байланысымызды тұрақты жолға қоюда зор міндет жүктеліп отыр. Бізге жыл сайын Қазақстаннан өте көп туристер келеді. Олар үшін визасыз режим енгіздік. Алдағы уақытта сауда байланысымызды дамытсақ деймін. Өйткені Қазақстан біз үшін Азияға ашылатын қақпа. Алдағы уақытта біздің елден де елшілік ашасыздар деп сенем. Президент елдестірмек ниеті бар 10 елшінің қызметіне сәттілік тіледі. Гүлжан Мархабаева, Шынар Асанқызы, Алмас Омарғалиев, президент Телерадио кешені көмегімен жеті күн.